Жыл басынан бері еліміз бойынша тергеу судьяларына 6000-дан астам өтініш келіп түскен. Бұл туралы бүгін Астанада жоғарғы соттың және Қазақстанның судьялар одағының бастамасымен ұйымдастырылған екі күндік семинар барысында мәлім болды. Іс-шараға сот саласындағы шетелдің беделді сарапшылары мен Қазақстанның әр өңірінен келген судьялар қатысты. Айта кету керек, тергеу судьясы Қазақстанда жыл басында ғана енгізілген қылмыстық іс процессін жүргізу саласындағы жаңа субъект саналады. Шетелдік сарапшылар тергеу судьясының рөлін ерекше көрсете отырып, сот төрелігі мен келісімге келу институтын қолдану жөніндегі еуропалық мемлекеттерінің тәжірибелерімен бөлісті. Адамның құқы мен бостандығының негізі тергеу судьясында жауаптылығында. Себебі тергеу судьясы өзі дербес процессуалдық тұлға, ол тек қана заңға ғана бағынып, өзінің заңның негізінде ғана өзінің қабілетімен, құқықтық деңгейімен сот актісін қабылдайтын тұлға.